Алдағы өтетін жалпылттық референдум еліміздің болашағы үшін стратегиялық маңызға ие. Бұл туралы Жетісу облысында жүрген АЭС Сауды қолдау жөніндегі штаб мүшелері айтты. Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев бастаған депутаттар мен сарапшылар өңір жұртшылығымен кездесіп, референдумға белсенді қатысуға шақырды. Энергетика саласын дамыту перспективаларын талқылады. Сонымен бірге штаб мүшелері мүмкіндігі шектеулі және әлеуметтік аз қамтылған санаттағы азаматтар жұмыс істейтін тігін фабрикасының ұжымымен, құрылышылармен және белсенді жастармен кездесті. Инновациялық технологияларды енгізудің игілігі туралы ой қозғады. Президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев елдің болашағына қатысты мәселелерге келген кезде, жалпы бүкіл ұлтқа әсерін тигізетін қадамдарға баратын кезде, біз оны кабинетте отырып алып, өзіміз қабылдамай, халықтың ішіне барып, халықтың пікірін естіп, сөйтіп шешім қабылдауымыз керек деп айтқанын білесіздер. Сол себепті енді осыны ең алдымен халыққа айтуымыз керек. Халық қалай шешет, солай болады.